сәлеметсіздер ме балалар ұлдар мен қыздар бүгін біз сауата ашу негіздері ұйымдастырған оқу қызметін бастаймыз балалар бүгін біз әріптер бағына саяхатқа шығамыз әріптер бағына қандай көлікпен барсақ екен ендеше балалар әріптер бағына білім көлігімен барайық сендер көлікке отыруға дайынсыңдар ма ендеше жолға шығайық балалар біздің бірінші аялдамамыз алма жинау ойына екен бұл пісіп тұрған алма ағашынан әріптер алып сол әріптерге байланысты сөздерді айта отырып себетке жинаймыз бірінші қандай әріп аламыз а әріпі а әріпінен басталатын сөз айтайық алма жарайсыңдар балалар қайталаймыз алма екінші әрпіміз қандай әріп екен ү әріпі Ө әріпінен басталатын сөз айтайық үкі жарайсыңдар балалар келесі әріпіміз ә ә Ә әже ә. Жарайсындар, балалар балалар мен сендерге өлең оқимын соның ішінде қандай дыбыс жиі естіледі екен мұқият тыңдаймыз бастың басына ұлу шықты асыға ұстап алмақ бобоны оны ұзақ қонды қасына ұмтылғанда ол ұл енді ұлу қаша жөнелді бұл өлеңде қандайдыбыз. біз? жиі естіліп тұр О дыбысы жарайсыңдар балалар балалар суретке назар аударамыз суретте не бейнеленген ұшақ жарайсыңдар балалар демек ұшақ сөзіне дыбыстық талдау жасап көрейік ұшақ сөзіндегі бірінші дыбыс о о дыбысы дауысты дыбыс оны қандай текшемен белгілейміз қызыл текшемен жарайсыңдар О жуан дауысты дыбыс ұшақ сөзіндегі келесі дыбыс ш ш ш дауыссыз дыбыс оны қандай текшемен белгілейміз көк текшемен ш дыбысы қатаң дауыссыз дыбыс ұшақ сөзіндегі келесі дыбыс а дыбысы а дауысты жуан келесі дыбыс қ қ дауыссыз қатаң дыбыс балалар ұшақ сөзінде неше дыбыс бар бір екі үш төрт жарайсыңдар балалар ұшақ сөзінде неше дауысты дыбыс бар бір екі екі дауысты дыбыс бар екен неше дауыссыз дыбыс бар бір екі екі дауыссыз дыбыс бар екен балалар келіңдер бірге тіл ұстарту жаттығуын орындайық Ос, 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 қарлығаш киелі құс Ос, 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 қарлығаш киелі құс Ос, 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 қарлығаш киелі құс жарайсыңдар балалар балалар суретке қарай отырып О әріпінен басталатын сөздерді айтайық Оя! Олу ұшақ жарайсыңдар балалар балалар сендерге берілген келесі үлгіге қарай отырып қолымызды жаттықтыру жұмыстарын жасаймыз балалар бүгін біз сауат ашу негіздері ұйымдастырылған оқу қызметінен ұ дыбысымен таныстық келесі кездескенше сау болыңдар балалар